Сәлеметсіздер ме әріптестер? Бүгін педагогика екінші нұсқаны талдайтын боламыз. Бірінші сұрақ. Оқушының пәнді терең түсіну қабілетін дамыту және алған білімдерін кез келген тиімді пайдалана білуін қамтамасыз ету мақсатында негізделген оқыту теориясы сындарлы оқыту. Екінші сұрақ. Толық жауап беруге, өз ойларын анық білдіруге және өз идеяларын дамытуға көмектесуге және тапсырманы орындау барысында бағдар беретін сұрақ түрі сынақтан өткізу. Үшінші сұрақ. Ынтымақтастық оқудың негізгі аспектісінің бірі. Жауабы: бітімге, келісімге қол жеткізу. 4. Баламалы шарттардың және іс-әрекет жоспарларының болжамды, шынайы әсерлерін көрсету үшін қолданылатын әдіс модельдеу. Бесінші сұрақ. Оқуды даралауды шешуші критерийі білім алуда тәуелсіздікті қамтамасыз ету. 5. Өткен материалға оралу, ой салу дұрысын қабылдау, толық жауап беруге итермелеу мақсатында көздейтін қарапайым сұрақ түрткі болу. 7. сұрақ. Выготский бойынша оқушылар өздерінің жақын арадағы даму аймағында жұмыс істегенде жақсартатын үдеріс, танымдық даму. 8. Тапсырманы орындау барысында оқушыға бағдар беріп отыратын сұрақ қою тәсілі сынақтан өткізу. 9. Мұғалім жүргізетін дамыту жұмысы бағдарламасының мақсаты Эллиот бойынша академиялық империализм. 10. сұрақ. Оқушылар әлемді түсіну үшін құрылымдар мен модельдерді игереді. Жауабы: әлеуметтік жағдаяттық тәсіл. 11. Баланың іс-әрекетін белгілі бағытқа бейімдеу, талап қою. 12. Тәрбиеленушінің тәрбие барысында қалыптасуға тиіс мінез-құлық ережелерін игеруіне ықпал етеді. Жауабы: дұрыс ұйымдастырылған тәрбие. 13. Мақсатты әлеуметтік маңызды іс-әрекет негізіндегі оқушылар бірлестігін ұйымдастыру формасы оқушылар ұжымы. 14. Ұлы дидактика еңбегінің авторы Яномус Каменский. 15. Дидактика оқыту теориясы. 16. Оқушылардың өзіндік жұмысын ұйымдастыруда маңызды және негізгі білім көзі сабақ және факультатив сабақ. 17. Кәсіптік білім беру бағдарламаларын игеруге дайындау. Жауабы: бейіндік оқыту. 18. Баяндау монологтық формасы, түсіндіру. 19. Тәрбиелеу мен оқыту процесін жетілдіру қажеттілігіне байланысты туындаған. Жауабы: сынып сабақ жүйесі. 20. Сабақтың шынайы құндылығы. Жауабы: нәтижесі, оқушылардың материалды меңгеру дәрежесі. Құрметті әріптестер, сабақ пайдалы болса, лайк басып, комментарий жаза кетсеңіздер өте қуанышты боламын.